Ал Карагандыда экстремалды ойын соңы кісі өліммен аяқталды. Қаладағы ғимараттардың бірінің төбесіне шығып, секірген әйел жердегі бетонға соғылып мерт болды. Экстремалды ойынды жақындары оның туған күніне сыйлық ретінде тартып өткен көрінеді. Адам өліне әкеп соқтырған аттракционның иесі мен қауіпсіздік белбеуін бекітетін нұсқаушылар қазір тергеуге алынды. Қайғылы жағдайға себепкер Fly компаниясы қауіпсіздік талаптарын сақтады ма? Мәселенің мән-жайын тілшіміз Руслан Нұрланұлы анықтап көрді. Оқыс оқиға құрылысшылар көшесіндегі мына ескі қонақ үй ауласында болған. Биіктігі 30 метрдей болатын ғимараттан әйел адам беліне арқан байлап секірген. Алайда арқан босап кетіп, ол серіктердің көз алдында дәл мына жерге келіп құлаған. Бұл мерт болған 33 жастағы әйелдің алғашқы секіруі емес. Бұған дейін де бірнеше мәрте баған сынапты. Сондықтан болар, ол еш қаперсіз нұсқаушының бұйрығымен биіктен төмен қарай құлдилайды. Бетонға соғылған әйелдің бас сүйегі жарылып, миына зақым келген. Оған шұғыл операция жасалғанымен дәрігерлер жанын арашалап қала алмады. Қазір аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 306 бабы 3-ші тармағына сәйкес іс қозғалды. Егер ойынды ұйымдастырушылардың кінәсі толық дәлелденсе, 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қозғалған қылмыстық істің негізінде полиция қызметкерлері аттракцион ұйымдастырушылардың лицензиясы бар болған немесе болмағанын, сондай-ақ қауіпсіздік ережелерін сақтау-сақтамау туралы мәселелерін қарастыратын болады. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Облыстық туристік клубтың мамандары роп-джампингті спорт түріне жатқызуға болмайды дейді. Мұнда бекітілген белгілі бір ереже жоқ. Әркім өз қалауынша ұйымдастыра береді екен. Бүгінде экстремалды ойын түріне қызығушылық танытатындардың қатары күрт көбейіп, елдің түкпір-түкпірінде белең алған. Бізде экстремалды ойынды ұйымдастырушыларға кәсіпкер ретінде лицензия берілуі мүмкін, бірақ қауіпсіздігін тексеріп жатқан ешкім жоқ. Соның салдарынан осындай қайғылы жағдайлар орын алады. Адам биіктен секіргенде нақты өлшем керек. Адамның салмағы, арқанның қалыңдығы, ұзындығы ескерілуі тиіс. Ал мұндай қауіпті ойынды ұйымдастырушылар оған бас қатырмайды. Сондықтан бұл жұмысты реттейтін тиісті құжат керек. Қайғылы жағдайға себепкер Fly командасы соңғы жылдары өздерін әлеуметтік желіде белсенді жарнамалап келген. Биіктіктен секіру құны 5-6 мың теңге шамасында. Қазір олардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Тергеу жалғасуда. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.